Қостанай облысында Рудный қаласының тұрғыны жылыжайда қарасора өсірген. Жедел алдын алу іс-шарасы барысында полиция қызметкерлері оның ауласынан улы өсімдіктің 65 бұтасын тәркілеп. Қазір күдіктінің қанша қарасора өңдеп сатып үлгергендігі тексеріліп жатыр. Одан бөлек құрамында спирт бар 200 литрлік 3 пластикалық бөшке табылды. 37 бөтелке дайын арақ пен 2 орам жапсырма қағазы да әшкерленді. Осылайша тұрғын үйін есепке дайындап, қолдан спирттік ішімдік жасайтын жасырын цехқа айналдырған полицейлер тінту кезінде оқ дәрі мен атыс қаруын да тапты. Оқиға болған жерді тексеру барысында полицейлер жауынгерлік қару ретінде қайта жасалған сигналдық мылтықты сондай-ақ 9 миллиметрлік оқ дәрілері бар 2 оқ салғышты тапты. Осы деректер бойынша сараптама жүргізілгеннен кейін жекелеген процестік шешімдер шығарылады. Аталмыш қылмыстар бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің заңына сәйкес 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылу жазасы көзделген.